Шыдамдылық пен еңбек бәрін жеңбек. Келесі сюжетіміздің кейіпкері осындай сенімде. Татьяна Любашевская 10 жылдан астам ауыл шаруашылығы саласында жұмыс істеп келеді. Ол өз ісінің маманы болып алған. Сондықтан көктемде сепкен тұқымын күзде мол өнім алуға өз үлесін қосып жүр. Еңбек адамы жайында тілшіміз толықтырады. Татьяна Любашевская тайынша ауданы Қарағаш ауылында туған. Ол 12 жылдан бері ауыл шаруашылығы саласында жұмыс істеп келеді. Бүгінде астық стем жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде еңбек етеді. Әркім өз міндетін біледі. Жұмысты жауапкершілікпен атқарамыз. Суаруға келер болсақ, көп су жоқ. Сондықтан аптасына бір рет алқаптың әр бөлігіне кезекпен су құйып отырамыз. Татьяна судың уақытылы берілуіне жауапты. Кәсіпорын тамшылатып суару жүйесін бірегей агротехнологияны енгізген. Соның арқасында егіннің сапасы артып, еңбек шығын азаяды. Сондай-ақ фермерлер ауа райына тәуелді емес. Әр сәбізді суару керекпіз. Әр қайсысы өзіне қажетті ылғалды алады. Сондықтан жемісі де жақсы, үлкен, құнарлы. Тамшылатып суарудың пайдасы осы. Татьяның айтуынша, бұл өнім жақсы болмақ. Ол жерлестерін егіншілікпен айналысуға шақырады. Машақаты көп болғанымен берері мол сала. Сондықтан еңбек еткен адам көздеген мақсатына жетеді, дейді кейіпкеріміз. Майгүл Сейілбек, Тамерлан Тілеубаев, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.